Сүт қауіпсіздігіне қойылатын кедендік одақтың техникалық талаптарын еліміз осымен үшінші рет кейінге қалдыруға мүдделі. Ал бірақ сүт одағының мүшелері 2020 жылдан бастап ережеге сәйкес жұмыс істеулері шарт еді. Бұған дайындық болмай шықты, себебі елдегі сүт шикізатының 70%-дан астамы алыс аумақтардан жиналады. Осылайша сүттің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау қиынға соғып отыр, деді одақтың атқарушы директоры. Яғни сүт өндіру тізбегі әлі де жүйеленбеген. Оны бір ізділікке түсіру үшін ұзақ уақыт қажет екенін Хорватия тәжірибесіне сүйеніп білген. Бұл мемлекеттің сүт өндірісі Еуроодақ талаптарына сай болу үшін 16 жыл кеткен. Енді біздің құзырлы органдар кедендік одақтың техникалық реттеуін 2025 жылға дейін қалдыруды сұрамақ. Алайда шикізаттың сапасына қатысты бақылау жүргізіле беретіні жеткізілді. Мы считали, что за 2 года, за 3 года можно эту проблему решить. Біз 2-3 жылда осы проблема толық шешіледі деп есептегенбіз. Хорватия тәжірибесін зерттегенде олай еместігіне көз жетті. Жалпы ауыл шаруашылығы консервативті сала, жылдам өзгеріс болмайды екен. Енді ереже күшейтілгенде талапқа сай емес шаруалар нарықтан шығып қалып отырады. Мысалы, Хорватияда 65 мың сүт өткізуші болса, соның тек 6 мыңы қалған, 10 есе қысқарды.